Мексика билігі Гватемалаға 100-ден аса босқын баланы кері қайтарды. Олар көрші елге ересектерсіз жалғыз барған. Көбі қауіпті сапарға ақыштағы туыстарына қосылу үшін шыққан. Енді отанына оралған жеткіншектер тексерістен кейін туған туыстарына жеткізілмек. Жергілікті билік соңғы жылдары ересек балалардың Америкаға баруы талпынысы артқанын айтып отыр. Оған әлемдегі елдегі әлеуметтік-экономикалық ахуал ықпал еткен. Біздің елде балалардың жағдайы жасалмаған. Мысалы, оқуды алайық. Мен баратын мектеп үйімнен 3 сағаттық жерде орналасқан. Бауырым осы себепті ақшқа баруды шешкен еді. Өйткені ол жақта біздің әкеміз тұрады.